жылы 9 ақпан Алматы облысы Райымбек ауданының Қарасаз ауылында дүниеге келген. Отты поэзия, тынық лирикасымен ерекшеленген ақиық ақын. Ол туған жерінен бастап махаббат сезімін терең жұмақ қосып жазған ақын. Небәрі 45 жыл өмірінде өшпес мұра қалдырды. Оның жазғандары ұрпақтан ұрпаққа жетіп келе жатыр. Мұқағали Мақатаевтың отан туралы өлеңі. Мен оның түнін сүйем, күнін сүйем. Ағынды өзен, асқар тау гүлін сүйем. Мен оның қасиетті тілін сүйем. Мен оның құдіретті үнін сүйем. Бар